31-ші сұрақ. А мен Б теріс бүтін сандар екендігі белгілі, және А кем Б-дан. Келесі жауаптардың қайсысы натурал сан болады? Қараңыз. А мен Б теріс бүтін сандар. Теріс бүтін сандар ол бізде -1, -2, -3, -4 және солай жалғаса береді, плюс шексіздікке дейін. Енді А Б-дан кем. Мысалы келтірейік. Егер А Б-дан кем болса, егер А болса тең 5-ке, -5-ке, Б тең болады, -4 болады, -3 болады, -2, -1. Мына жаққа -4 дейміз болады, -2, -3, -1. Енді келесі жауаптардың қайсысы натурал сан болады? Ол бізден сұрап жатыр. Міне 4 жауап бар. Олардың мына жақта А мен Б сандарын орнына осы сандарды орнына қойсақ, осы сұраққа жауап бере аламыз. Келесі жауаптардың қайсысы натурал сан? Натурал сандар біз ол санауға қолданатын сандар. 1, 2, 3, 4 теріс сан болмау керек. Енді қараңыз. А жауабы. А жауабы бізде А азайту Б. Олардың орнына мына сандарды қойайық. А-ның орнына -5-ті қойсақ, азайту дейміз. Б-ның орнына осы сандардың біреуін қоямыз. Мысалы, -2 тұрсын. Сонда -ке ол плюс. Жауабында болады -5 плюс 2. Ол тең бізде -3-ке. -3 ол теріс сан, натурал сан емес. А жауабы бізге келмейді. Сызып тастаймыз. Б жауабын қарайық. А қосу Б. Қараңыз, бізде А ол -5 плюс дейміз. Б-ның орнына -2 санын қойайық. Дәл солай. Немесе басқа санды қойсақ болады, бәрібір. Тең мына жақта болады, плюс-минуске ол минус. Сонда -5, -2. 2 теріс сан жиналады және ортақ теріс сан жауабын алынады. Жауабы -7 болады. Ол натурал сан емес, Б-да жауабы кетеді. С-ні қарайық. Б азайту А. Б бізде ол -2 алдық. Б азайту А-ны қарайық. -2 азайту. Мына жерде А-ның орнына -5 санын қоямыз. -5. Қараңыз, мына жақта -ке ол плюс. Сол үшін -2 плюс 5 болады. Және -2 плюс 5. Екі санның таңбалары әртүрлі болса, үлкен саннан кіші санды азайтамыз. 5 азайту 2 ол 3. Және жауабына үлкен санның мәнін аламыз. Мына жақта плюс 5. Сол үшін плюс болады. Жауабы 3. Сонда Б минус А тең 3-ке. 3 ол натурал сан. Ол бізге келетін жауап. Жауабы С дұрыс деп ойлаймын. Енді Д жауабында тағы бір рет тексерейік. Енді Д жауабын сонына дейін тексерейік. А минус А көбейту Б. А-ның орнына біз -5 санын қоямыз. Минус, және мына жерде -5 көбейту, ал Б-ның орнына қоямыз -2 санын. -2. Сонда бізде қараңыз, -ке ол плюс, және тағы бір минус болса, ол минус. Сонда жауабы мына жерде көбейткенде -10 шығады. Ол бізде теріс сан, натурал сан емес. Д-да жауабы бізге келмейді. Сонда бір ғана дұрыс жауап С, Б минус А-ға тең.